Salamsızlar. Bugün Karajan'ın 8 günü tağındı zikirden gelin haber. Bismillahirrahmanirrahim. Zikir kuatında ulta bar. Yuqı bezgedim. Işke tüsken küyük. Küyünüş sarvayımdan şipa tüstü. Zikir önüne Almerik ata kuat kostı. Katelik jasamaytın pende jok. Katelikin tüsünüp tüzeluge tırsqandarga jamandık jumaydı. Bulaq suларына шайынған сайын бойлардағы аурудың көздері жоғала береді. Ішін тазартып түзелгеннің 3-7 жыл аралығында жазылмайтын дерттен де құтылатын кезі бар деген осы Альмерик атаның үнімен осындай ақпарат келді. Сосын көріністе қарның үстінде буы бұрқырап жатқан құбырларды көрсетті. Жылу жүйесінде жарылу ақаулар биыл басқа жылдарға қарағанда көбірек болады екен. Жылу жүйесіне мұқият болу керек деген ақпарат түсті. Маңдайға жазылған тағдыр белгісі алақанда да болады. Алақанын тазартуға тырысыңдар деген сөз келді. Қол еңбекпен, смирлікпен көбірек айналысу керек екен. Сосын соңғы көріністе тісін ақситқан қасқыр көрінді, ырылдап тұрды. Нәпістердің шабуылы күшейеді, 20 күндік кезең деген ақпарат келді. Қарашаның 8-і ақшам зікірінен ақпараттар. Бисмиллахиррахманиррахим. Жұмыр жерін нәрін беріп жатқанда жер анаға қандай қызмет қылдың? Сұрапыл соғыс өткен кезеңде жер ананың ырыс несібесі аяған жоқ. Жер анаға құрметпен қарайық. Жер ананың кенінен тыныстап бізге қуат қосуда деген үн келді. Бүгінбай ата қолдау салды. Сарарқаның төрінен тылсым есігі ашылып, әрбірін сый сияпатын беруде. Ұштасқан төрт бағытқа береке бірлік салынды. Шығысты Қабанбай батыр қолдауын алып тұр. Көрініс болды. Көріністе мантра оқып жатқан үнділер, манақтар көрінді. Олар бос кеңістікке отырды. Олардың астыңғы жағы қара сызықпен сызулы болды. Одан биікте біздің әулие әмбилер болды. Біздің әулие әмбилер тікелей аспаннан нұрларға төгіліп бөленіп тұрды. Қарашаның 9-шы жұлдызы таңғы намазынан ақпарат арысына баба ордасы Сәуле. Бисмиллахиррахманиррахим. Аналардың, ақжаулы аналардың нан тарқатып, тамақ нан тарқатып тұрғанын көрсетті. Және де бір көріністе Тыншкүл Баянбай атада Тыншкүл әпкеміз нан тарқатып отыр. Сондай көрініс болды. Және де бір пирамида дейді, бірақ үш бүршек. Сол хақ ортасын жарыпты, бір әйел шықты. Көп қиыншылық көрген әйел екен, сол көрсетіп ат қиыншылығын. Байша көп қиыншылық көрген мықты әйелді көрсетіп тұр. Өмірді көп көрген. Солай. Және де рулон, үш қағаз, бүйтіп жиылған рулон сияқты үш қағаз тұр, қатар-қатарынан ашылып жатыр былай. Жайылып, сонда аққу жүргенін көрсетті, жайылғанда үстінен сондай көрініс болды. Кеңістікте бір құрылғы, бірнеше құрылғы тоқтам айланып тұр. Кейбіреулері қолмен былай бетсең былай айланады, қолмен айлантып тұр да, артқа алға, артқа алға, солы айланып тұр. Сондай көріністер болды. Және де еврей қаласын көрсетті. Қараңғы түсіп тұр қаласына. Сол бектен көрсетті, қалы қап қара қараңғы түсіп тұр. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырлы бүгін таң намазына келген ақпаратта көрініс көрсетті. Төбеде аспанда ашылып тұрған есікті. Бұл не есік деп едім? Әруақ жолы деді. Екі дүниені көрсетті. Тылсым дүние бар. Өзінің тылсым дүниенің өзінің заңы бар. Ол жақта өмір басқа, өлім жоқ. Әруақ жолы ашылған есік мәңгілікке. Құдай берген мүмкіндік. Сол мүмкіндікті бұл шайтан едіне. Бұл дүниеде Құдай дегенмен жүріп, екі дүние нығметінен бөленесің. Басқа қонған бақты қадірлемей, мәргүліктеніп, сол әрі жолын меңгермей отырған біз қазақпыз. Өз өзімізді соттап, құдалап, не деген ақпақтық. Есік, ашылып тұрған есікке басқа ұлттың әруақтары да Құдайдан рұқсатын күтіп тұр өз ұрпақтарын жетелеуге. Әруақ жолының қазығы ата салт дәстүр. Сол ата салт дәстүрге тіреліп, амалыңды атқар. Қолынан келген істер
Атқар ақтал арбақтарын басын көрдері, ұрпақтан ұрпаққа созған ауырпалықты жою, тілге ие болу, тазарыну, рухтану, тазарынып наматты ұрпаққа келу, бұның бәріне кедергі жасайтын қаралық. Қаралықтың ықпалы қалай да болса соны тұсау салып жоспарға асырмау. Қаралықтың арбауына түспеші үшін өзінің иманын берік болып, мықты болып, амалымен атқарып, амалын жаса деген ақпарат келді. Жалғастырыңыз. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün konuda kışkırtı tıkabımız oldu. Ben de aulada bizim kızlardan biri o jas tabi kuşaktan çıkıp bildirdi. Aslında ak is var, çavuluk var, kimeşi var. Osla kışkırtı yani. Kavulmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Ukaş ata koldau saldı. Jarkırağan kılıştın jüzümen ordanı alastap öttü. Қатты жарылыс, өрт айғай, адамдардың дауысы естілді. Аспан қара түнек. Қай жақ дегенімде Шымкент деген деп көкейге үн келді. Газ трубаларынан ақау шығып, халық қорқыныш үрейге түскені көрінді. Кейінгі көріністе адам жерленген бейіттер көрінді. Аспанда ай толып тұрды, жарқыраған нұрын шашып. Бейіттің басында екі ата, үш ана алақан жайып отырды. Бір кезде жел соғып, дауыл тұрды. Айдың бетіне қара бұлт басты. Бір адамды жерлеп жатты. Сол отырған ата аналардың сөйлеген дауысын естідім. Қазған орға өзі түсті, аманатқа қиянат жасалды, сүйекке таңба салынды. Жерленген адамдың зияратының басына адамдың оң қолындағы кәрі жілікті жерге қадап қағып жатты. Жүректен ай болады деген үн келді. Қарашаның жетісі таңғы зікір. Ордаға қайназар ата келді, қамшысымен ордан аластады, қаралық салып түсірді. Қиямет сағаты басталып болған. Бұл деген бір жағынан қорқынышты болғанымен, Алла тағаланың құлдарына жасап жатқан осы дүниедегі емтиханы. Бұл жолдан әркімде өтеді. Ал ата жолдықтар сендер ерекше өтесіңдер. Өйткені сендер ата баба аруақ жетелеп келдіңдер. Ендеше өз аруағыңды жерге қаратпай адам бол. Көтеретін жүгің басқаларға қарағанда ауыр сияқты болғанымен, сен оны көтеріп шық, Құраннан дерек алып берген аққусын қалдың артына түспе. Ол өз сөзін айтқан жоқ, аруақтың сөзін жеткізгеніне ол кінәлі емес, сондай бата шықса сен өзің кінәлісің. Басқамен алыспай өз кемшілігіңді жойып ақтал. Ешкімнің алдына бұл жолда ешкім түсе алмайды, не берсе де Алла береді. Бір-біріңе ор қазба, қазған орға өзің түсесің. Көріп жатқан жоқсың ба, тәкапар, бірінші болам дегендердің қалай омақасқандарын. Сен де соның кебін кием демесең, екі ел аузыңа төрт ел қақпақ қой. Қойғанда да мықтап қой. Кімге қандай бақ беретінін Алла тағала өзі біледі. Ібіліс бәріңді құлат қалып тұр. Осыны түсін де ақжолтайдың тілеуін тіле. Бір-біріңді қолдап деме, сонда ғана сен күш аласың, деп кетті қайназар ата. Ассалому алейкум, әлеуметтік қауым. Тоғызыншы қараша, ақшам намазы күн ақпарат, қазір енді ақсақал өзі айтып жібереміз. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін бірінші көрінісіңізде бір үш кісі отыр екен, сақалы мінерден үлкен кісілер екен, ескілік. Е қымыр ішіп жатыр, е шарап ішіп жатыр, е көтеріп ішіп жатыр. Бүйтіп олар не ішіп жатыр деп бүйтіп барсам, мынаяғында бір екі атты кетіп бара жатыр. Біреуі сарат, енді жабуы жаңағын алтыннан бәрі түгел алтын үстінің бәрі аттың. Ар жағында бір торат кетіп бара жатыр. Оны қарасам, оның да үстінің бәрі алтын. Сөйтіп екеуі кетіп барды, оның артынан бір арба шықты. Біресе шана болады, біресе арба болады. Енді әдемі киініп алған, е қан, е би, бір енді лауазымды кісі. Сөйтіп кетті былай қарай. Содан бұлар қайға бара жатыр деп тұрса, мына жағымда бір үлкен шұқанақ бар енді. О, осы үйдің орнында жарқырап жатыр алтын деген бүйтіп. Ой, ұрып жатыр. Неше түрлі жаңа мүсіндер бар екен, аттың, адамның соны көрсетіп жатыр. Тағы бір көріністі не келе жатыр, керуен келе жатыр. Нұқыл алтын ода жай, түйемен келе жатыр. Алтын артып алған, алтынға жабу қып алған, алтыннан қоржын істеп алған нұқыл сонда енді.
Osu kerüven görüntü sonunda görüntü oldu, bugünkü görüntü endi. Endi Allah görse son kerüven bizim son Kazak halkı yatkan kadır kasiyet o ata babamızın kımız jaksı, özünü öğretmeni olma atama anıhtarı jürgözün. Bizlerge beri tavsiyen jaksılıkları kağın olsun. Yes. Айды көрдім дөңгелек айдың толысы мен қаралықты жердің сылды деп түсті. Қазір мынау сиқырдың күші еніп тұрған кезде зікір мен көп тыңдап зікір қолдану деп түсті. Сосын жүректің бір тамырына дем түсті. Бисмиллахиррахманиррахим. Құдай ата белгісі мен ордан аластады, ем жүрді, өңгішке тазартып кетті. Көрініс көрдім осы орда кәдімгі ою өрнекке толып кетті. Көк түс, ақ түс, қызыл түс, жасыл түс сондайды көрсетті. Содан сол өрнектегі нұр шашылып тұрды. Көз тілден қорғау деді. Ордаларда кигізден түс кигіздер, сондай кигіздер болу керек деп солай. Ол қаралықта қуат, күш қойып, жақсылық толы орданы аш тазарып тұрады деді. Сосын түнгі намазды оқу керек, нәпіл тахож намаздарды оқып, оразамен осы мынандай кезеңге өту үшін қаралық күштен соны сабыр мен ауыз бірлікпен алып шығу керек деді, солай шығамыз деді. А, қабыл болсын. Енді мен де жаңа өзім жазғыра отырғанда көргенім, неше түрлі кейіптегі жаңа құбыжықтар көрсетті. Аяқ қалдар бар, үстімде бет ауыздарын жаңа ұрып, неше түрлі көздер ақшып, сондай неше түрлі енді. Сосын олар жоғарыдан жаңына бүйтіп қарап берділер де ұстап тұр екен адамдар үстінен. Сол оның үстінен келіп аруақтар келіп жаңа қарап берділерді алып жатыр, тазартып жатыр екен. Соны көрсетті. Қабыл болсын. Қарашаның 9-ы таңғы зікірден ақпараттар. Бисмиллахиррахманиррахим. Ақпарат сейілхананы белгісімен алынды. Жасқанып жабырқама әрбіріңнің арттарыңда аруақтарың тұрған кезде. Көртішқандай сығалап, інге кіріп жатқандарды шығарып алуға Алланың құдірет күші жетеді. Тек артынан еш өкініш болмасын. Ел көшкен соң қылышыңды қайда сілтесең де пайда жоқ. Ұрпағын ерін қорғар, қыз өсір, елін қорғар, ұл өсір. Еңбектесең де еңбек ет. Келесі Қаныш Сәтбаев ата белгісімен алынды. Тарылмаңдар. Жердің асты үсті байлығы бәріне жетеді. Әр кезеңде ұрпақтарына сақтаған Алланың өз несібесі болады. Үңгір сияқты не бар, үңгір сияқты көрінді, іші ашықтау, қап-қараң емес. Сол жерде ұзын жылан сияқты, бірақ ақ екен, ашылдау. Ұзын, өте ұзын келді да, сол үңгірдің домалақ-домалақ дерезелі сияқты бар екен, соны тесіп шықты да, сыртқа шықты. Сондай көрініс болды. Қаражаның 9-ы Арыстан баба ордасы кешкі намаз зікір ақпараттардан. Қайырлы кеш, бүгін келген ақпаратты мына көрініс болды. Ол көріністе жаңағы үлкен емен ағаш екен, тамыры тереңге жайылған, бірақ та сол ағашты жаңағы шынжырмен оралып тұр екен. Бірақ та ол ағаш соған қарамай жерден сол тамырдан қуат алып, жерден қуат алып биікке көтеріліп тұрғанын көрсетті. Одан мына жатырын тазартқан әйелдерге мүмкіндік беріп тұр, алланың алдында ақталып алуға, жаңағы осы ақиқат жолын, ата жолын мойындап, киімдерін толықтырып, Құдайға құлшылық етумен. Одан мына қасындағы адамға мейіріммен қарасаң, сол мейірім өзің екі есе болып келеді деп келді. Келесі ақпаратты мына пірбекетадан басын көрсетті. Сол жаққа мына арабтар зияраттап өтуге барады екен, бірақ олардың ниеттері басқа. Жаңағы бойындағы қасиеттерін, көріпкелдік қасиеттерін меңгеру үшін, соны нықталу үшін сондай ниетпен барады екен. Сондай ақпарат. Қабыл болсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Қорқыт ата Байдыбек ата қолдау салды. Қорқыт ата қобызы мен Баянбай ата ордасын тазартып өтті. Көріністе 7 саны көрінді. 7 саны 7 мемлекет деп көкейге үн келді. Қымбатшылық белең алады. Нан өнімінің бағасы еселеп көтеріледі. Бидай бағасының да құны көтеріледі екен бағасы. Қарлығаштар көрінді. Абылай хан
Абылайхан атанын зияратына конуп жатты. Зиярат үлкен алып кесенеге айналды. Абылайхан ата колдоо салды тылсымдан. Ата жолдуктарга үлкен өзгөрүш келеди. Үч айдын жүзүндө маңдайдагы жылдыздары жаркырап, көлүндөгү суу тазарып, акпараттагы акуулардын касиеттери нығаяды. Ата жолунда ак кагазга мөр басылып, ата жолунда ата жолунун тасы өргө өрмөлөйдү. Өзгө улуттардын адамдары хатым Куранга деген ниеттери эселенип оянат экен. Кайназар ата Кудайдын алдында алакан жайып казактын "Сен тур, мен атайын" деген касиетти ер адамдарын ата жолуна жетектейди. Кайназар ата кахарына минди. Келеси кезеңге кылышын сермеуге, каралыкка каршы чыгууга тайындалууда. Кудайга каршы келген пендесинин басы домалайды. Тарихат жолунда жүргөн көп адамдардын бастары домалап кетеди деген акпарат келди. Бүгүн карашанын 6-сы кечки зикир. Ордагы домалагана келди, жаулугу менен ордан аластады, каралык салып түшүрдү. Ар улуттун улут болуп калыптасууна айыл затынын кошотунун үлөсү өтө зор. Айыл дурус болсо колго мазбайды. Улуттук касиетиңди кыз балага сиңирем десең, оюн баласы болуп жүргөнүнөн баста. Эң биринчи колуна ийне менен оймак устат. 6-7 жашка келген соң акырында беринбей баулый берүү керек. Казыркилер колуна курчак устатады. Бәрі орны мен болу керек. Курчак шайтанның көшірмесі. Тәрбиең терең болмаса, қызыңды солар тәрбиелейді. Біз құршақ ойнамаяқ әулиелі дәрежеге ие болдық. Қолымызға ине жеп ұстап өстік. Басында бүлдіресің, бара-бара бір біткен істің куәсі боласың. Қыз бала еліктегіш, сұлулыққа жаны құмар. Адам бір істі бітіргенде қанат біткендей болып қуанады. Қыз бала үйренетін өнер түрі қазақта өте көп. Істеге ме, кесте тоқи ма, кілемші тоқып, құрақ құрай ма, әлде ши тоқып, ой өрнек оя ма? Тек үлкендердің шырағымы керек. Өнермен айналышқан әйел асмайды. Өнер киелі, қыз бала қорғанда болады. Сол үшінде кішкене кезінен бастап, өнерге баулай бер. Ертең опық жемейсің. Мен қызды осылай тәрбиеледім. Бас жасауына 6 апта көзіпен күптеп ұршық бердім. Мәселе байлықты емес, деп кетті домалағана. Thank you.